Алматыдағы учаскелерде сайлау нәтижесіне әсер ететіндей бұзушылық болған жоқ. Қаладағы дауыс беру науқанын қатаң бақылаған байқаушылар осылай деді. Өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында қорытынды ақпар таратқан мамандар бүгінгі сайлаудың әділ өтуі ең алдымен азаматтардың белсенділігіне байланысты болғанын айтады. Кейінгі кезекте учаскелердегі тәртіп пен талаптың сақталуын қадағалаған байқаушыларға да айрықша алғыс айтылды. Қоса кетейік, саяси науқанда Алматы бойынша ресми тіркелген 1723 адам бақылау жүргізген еді. Аумақтық сайлау комиссиясы байқаушылардың басым көпшілігі жастар болғанын айтып отыр. Байқаушылар барлық учаскелерді қамтыды, және күні бойы олар бізге штабқа ақпарын берді. Солардың ақпарына сүйене отыра, негізінен жүйелі түрде болған құқық бұзушылық жоқ екендігін соған сенімдіміз, дәлел берілді.